Картоптың емдік қасиетін білесіз бе? Оның құрамындағы ақуызда адам ағзасына пайдалы амин қышқылдарының барлық түрі кездеседі. 300 грамм қайнатылған картопта бір тәулікке жетерліктей көмірсулар бар. Сонымен қатар 100 грамм жаңа піскен жас картоптың бойында 20 мг С дәрумені болады екен. Осындай бағалы қасиеттерге бай картоп түрлі дертке де дауа бола алады. Бұл көкөністің адамға азық, ағзасына ем боларлық пайдалы тұстары жетерлік. Картоп ең көп қолданысқа ие әрі өте дәмді көкөністердің бірі. Ол С, H, ПП және де В тобындағы дәрумендер мен калий, кальций, магний, мыс, мырыш, марганец, темір, хлор, йод деген сияқты элементтерге өте бай. Оның құрамындағы ақуызда адам ағзасына пайдалы амин қышқылдарының барлық түрі кездеседі деп атап өттік. Осындай бағалы қасиеттерге бай картоп түрлі дертке де дауа бола алады. Атап айтқанда, аяқ қолмен ісінген жағдайда картоптың қабығын ашып, үккіштен өткізесіз. Үгілген картопты ісінген жерге жағып 15-20 минут жата тұрасыз. Сыртын түкті сүлгімен жақсылап орауды ұмытпаңыз. Егер гипертония болған жағдайда қабығымен қосып пісірілген картоп жесеңіз керемет ем болады. Остеохондроз дертінде картоптан дайындалған компресс ауырсынуды басады. Ол үшін үккіштен өткен шикі картопты ауырған жерге таңып 1 сағат ұстайсыз. Асқазан қыжылында, жүрек айнығанда, бас ауырғанда балғын картоп шырынын ішесіз. Күніне 3 рет таңертең аш қарынға, түсте астан жарты сағат бұрын, кеште ұйқыдан 1 сағат бұрын ішеді. 2 апталық емнен соң 6 күн демаласыз. Қайнаған картопты тіпті асқазан жарасымен ауырған кезде де жеуге болады. Сондай-ақ картоп крахмалы холестерин мөлшерін азайтып, калийдің көмегімен ағзадағы артық суларды сыртқа шығаратын да қасиетке ие. Сондықтан да жүрегі мен бүйрегі ауыратын жандар үшін тамақтану рационына картопты кіргізіп қою керек. Басқа көкөністерге қарағанда картоптың калориясы жоғары. Сол себепті де арықтағысы келетіндер болса, картоп жеуді азайтқаны дұрыс. Халықтық медицинада картоппен күйген теріні, қышыманы емдейді. Ол үшін шикі картопты үккіштен өткізіп, күйген жерге таңып қою керек. Сонымен қатар, жоғары тыныс жолдары қабынған жағдайда қайнаған картоптың буымен емделуге болады, ал көмей мен жұтқынша қабынғанда шикі картоп шырынымен тамақты шаяды. Картоптың жаңа сығылған сөлін тамақтан 2 сағат бұрын 2-ден 1 стаканнан ішеді. Шамамен 5 минуттан соң 1 стакан айран ішу керектігін ұмытпаңыз. Емді қолдану мерзімі 2 апта. 10 күн үзіліс жасап, емді қайталау керек. Осындай тәсілмен емді 3-4 курс қайталаған дұрыс. Бұл ұйқы без ауруларына ем болады. Егер де сіздің қан қысымыңыз жоғары болған жағдайда қайнап піскен картопты көбірек жегеніңіз дұрыс. Ал ағзадағы шлактардан арылу үшін шикі картоп шырынына сәбіз бен балдыркөк шырынын қосып ішу керек. Остеохондроз кезінде ауруды басу үшін шикі картопты үккіштен өткізіп, балмен қосып компресс жасасаңыз, өзіңізді жеңіл сезінесіз. Мұндай компрессті ауырған жерге 1 сағат қоя аласыз. Ал енді картоптың пайдасынан зиянын атап өтейік. Пайдалылығы мол картоптың зиянды тұстары да жоқ емес екен. Мәселен, жасыл картоп адам өміріне өте қауіпті. Осындай жасыл түсті дақтары бар картоптың бойында улы зат соланин көп болады. Егер де адам соланины көп картопты артық жеп қойған болса, онда оның терісінен түсі өзгеріп, артынан өкінішті жағдайлар орын алуы ғажап емес. Сондықтан да мамандар картоптың жасыл дақтарын кесіп алып тастау керек деп кеңес береді. Бүгінге айтарым осы, сіздермен бірге болған Гаухар. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.